тәртіп сақшылары танысының үйіне ұрлыққа түсті деген күдікпен 36 жастаға жастағы Күнігі ұстады күні кеше сырдария аудандық полиция бөліміне жергілікті тұрғын шағымданған үйілерінің тойға кеткенін пайдаланған күдікті ашық тұрған терезелер арқылы үйдің ішіне кіріп жатын бөлмедегі шкафтан алтын бұйымдар мен ақшаны қолдығылған полицейлер жүргізген жедел іздестіру шараларыны нәтижесінде бұрын сотты болған әйел ұсталып уақытша ұстау изоляторына қамалды ол жәбірленушіні танитынын және үй иелерінің жоқтығын пайдаланып ұрлыққа барғандығын мойындады айғақ зат ретінде ұрланған алтын бұйымдар тәркіленді қазір аталған дерекке қатысты сотқа дейінгі тергеп тексеру жүргізілуде